Ардың жолдасы, осындай тұлға болған азамат, ағамыз Серікболсын Әбділдин дүниеден өтіп, сол кісінің жамбасы жерге тиді. Соған бәріміз ел болып, халық болып, артынан қайғырып, көңіл айтып, бізде міне Астананың белсенділері осы кісіден үлгі алған, осы кісіден шындықты, ел туралы, жер туралы мынау ылыққан, шылытқан билік туралы шындықты осы кісі бізге көзімізді ашып, бізге жеткізген, бізге үлгі болған сонда елдің азаматтары, азаматшалары Хазірет Сұлтан мешітінің қасында жиналып, жаңа Құран бағыштаттық. Бұл кісіден өмірде айтқан, жазған және мынау телеарналарға берген сұхбаттарын қайда осы егемендік алып, халқымыз бөрігімізді аспанға атқаннан бері мынау Сұлтан Назарбай келіп билікті алғанда сол кісі жөнді бұзып, анау ата заңымызды бұзып, өзінің неше түрлі жаңа құйтырқы әрекеттерін қосқан уақытта осы кісі көзімізді ашып, осындай істеп жатыр деп бүкіл халыққа жар болып, жар салып, бәріміздің көзімізді ашып еді. Сонда да біз аңқау, аңғал халқымыз, осы кісілер бір біріне сын айтып жатыр, негізі сын түзелмей, мін түзелмейді дейді. Осыдан кейін ана кісілер бір бірінен айтқанын тыңдап, үлгі алып, таза халықты жолға салады ғой деп үміттеніп келіп еді. Бірақ міне 20-30 жыл болды, баршамызға халыққа белгілі, ел билігін қолға алып алған мына патшамыз, патша дейді қазір біреулер, бізге патша емес, бірақ Нұрсұлтан Назарбай өзі өзін жаңағы ел ағасымын деп өзі өзіне ат қойып, мынау парламент үндемейтін парламенттің атынан өткізіп алып, өзін ел басымын деп сайлап осындай дәрежеге кеткенде, мына кісі бізді көзімізді ашып, біз адасып бара жатырмыз, мына кісі адастырып жатыр деп кеше ақырғы кеткенше, ақырғы мынау не болды ғой, Алматыда жиналыс, құрылтайға да ауырып жүрсе де келіп ақырғы сөзін айтып, мына кісі екінші құрылтайда, мына кісі кеттім деп кетті, бірақ ол кеткен жоқ. Оны қойып кеткен адамы да осыны істеп сендерді ұйықтатады, халықты отпен ұйықтатып келді, мақтанып келді, алдыңғы қатарлардың елге қосылдық деп бүкіл халықты алдап келді. Сондағы қосылып істеген реформасын білесіздер, айналып келгенде екі сиыр бол, ел жұртқа бүкіл болды. Бізге қазір қазақ деген ұлтқа басқа ұлттар күліп жатыр, өйткені бүкіл дүние жүзіне аты шығып, жауыздықпен аты шығып жатқан Қытай халқын бәрі біледі. Бүкіл дүние жүзі қазір әшкере болып, содан жеркеніп, соған қарсы тұрып жатыр. Біздің билік, ол біздің дос халқымыз дейді Қытайда. Және біздің қаншама мың азаматтарымызды қорлап, зорлап, осы күнге дейін түрмеде ұстап жатыр. Даже Қазақстан азаматы болған азаматтар туыстарына барған қамақ қойып, зорлық зомбылық көріп жатыр. Қаншамасы органға кетіп жатыр. Міне бүкіл дүние жүзіне аян болды, мұны тірідей органға жіберіп жатқан, бәрі санкция салып жатқанда біздің мына билігіміз қазіргі бізді халықты әлі күнге дейін біз ол елмен дос елміз деп ұйықтатып отыр. Оған бәрін куәсіз, осының бәрін айтып көзімізді ашқан осы ағамыз жеткізді. Серікболсын Әбділдин ағамыз жетті бізге 20-30 жыл бұрын айтқан, адастырып жатыр бізді деп. Сондай тұлғадан бүгін айырылдық. Біз халық, өзі қазақ деген халық жалтақ қарықпыз, әркімге бір шамамыз келсе аузымыздан жырып беріп қаншама ұлттарға жақсылық істедік, бірақ айналып келгенде өзімізді тақыр жерге отырғанымызды білмей қалдық. Осы мына билікке сеніп, енді міне екінші билік, сайланбаған билік Тоқаев келіп отыр, одан үміттеніп еді, ол да осы жолмен жүріп тағы да ұйықтата бастады. 5 жылдан кейін болады, 10 жылдан кейін болады, әне міне деп 2050-ші 20-шы жылы Назарбаев айтып еді, бәріміз жетеміз, арабтардан артыққа боламыз деп. Келдік келетін жерге, бәріңіз білесіздер, анау көп балалы балаларға берген Назарбаев өзі берген бұл теңгені ақыры ұрду-дұрду келіп жартысына беріп қайтып алып, бәрін заржылатып беріп, енді міне жаңа жылдан бастап 21 мың көп екен 10 мыңға түсірді. Оның өзін 4 баладан асқан дарға ғана төлейміз дейді. Мазақ емес пе? Мазақ. Біз қазақ халқы осыған сеніп, осылар осы естерін жияды,
ұрлып, ұрлап, тойат, сосын бір естізем халыққа қарай тесек жоқ. Адастырды бізді, өздері адастырды, бізді адастырды. Соған көзімізді ашқанына қайран бауырымыз кет, осы серік болсын әбделден еді. Енді міне біздің қолымызда не кереді? Айтатынымыз ағайын туыстарына, бауырларына, сіздердің қайғыларыңызды біз ортақпыз. Ағамыздан сұрайтынымыз, тілейтінеміз біздің уақытында сізді түсінбей, жүрген халқыңызды кешіре көр ағамыздың аруағына айтатынымыз. Сосын, мынау қалған, артында қалған ұрын бұтаққа, міне, оянып атқан осы халқымыз оянды деп, соған сенім айталам, оянды халқымыз, әбден таяқ жеп, әбден ел жұртқа, дүниесіне мазақ болғаннан кейін, ояндық. Жастар бүкіл елде, бүкіл әр қалада тұрып атыр. Алла тағала енді сөзінің аруағы қолдап, елімізде мынау, өзіміз барымыз бірлігіп енді осы билікті қолға алып, халқымызды мына тығырықтан шығаруға нәсіп етсін дейміз. Амин. Алла ағамызға Құран бағышталдық. Сол бағышталған Құранмен жатқан жері жайны болып, топырағы торқа болып, қабыр толғызып, Алла мақшарда пайғамбарымыздың ақ туының астында болып, Алла бұл үстіне жұмақтың төрінде болуын нәсіп етсін. Алла! Айтқаныңыз келсін. Шейх болсын ағамыз туралы бір ауыз айтып кетейін. 1991 жылы 16 желтоқсанда ол кісі жоғары кеңес депутаттарының төрағасы болды. Сонда тәуелсіздікті жариялаған кезде мен осында Целиноград қаласында жаңағы депутат болдым қалалық советтің. Сол кезде түні бойы ұйықтамай жылап кәдімгі көп деген армандар болды. Қазақ халқы аталарымыз армандап кетті. Тәуелсіздікке жеттік деп жыладық бүкіл бала шағамызбен. Енді 30 жылда 37-38 жыл емес, 31-32-33 жыл Голощекин мен Сталиннан ашып кетті мынау Назарбаевтың қиянаты. Қазақ халқына деген қиянаты. Мен ол бірақ мені келтіре аламын. Жаңа мысал келтіре аламын. Мынау 89 жыл санақта мынау өзбек елі 19 ақ миллион болды. Біз 17 миллион болдық. Біз 30 жылда 18 миллион, бір ақ миллионға өстік. Ал бұл өзбектердің 36 миллион болды. 17 миллионға өсіп отыр 30 жылда. Содан біле бер, біз өлім көп қазақта, өлім көп. Неше түрлі ауру, кредит, 3-4 кредиттен әрқайсында. Кредит ойлаймын деп давление, сахарный диабет, тағы да басқа аурулардың, бүкіл әлеуметтік аурулардың бәрі қазақ халқының басына жинап теріп қойды. 3-4 кредиттен бәрін байлап. Кредиттердің бәрі сол банкінің бәрі сол Нұрекеңнің несінде. Құзырында. Қазақ халқын тонап осы байып атыр олар. Сол қағойды бір әулетті бүкіл 18 миллион халық асырап атырмыз олар. Халықта бізде бір тиын көк тиын ақшамыз жоқ артымызда. Шынын айтқанда. Қарызымыз бүкіл дүние жүзіне. Қарыз емес мемлекет жоқ. Бұрын